Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда жасөспірімдер арасында қазақ күресінен дәстүрлі облыстық чемпионат өтті. Оған өңірдің 12 ауданы мен Петропавл қаласынан 80-нен астам балуан қатысып, боз кілемде шеберліктерін көрсетті. Біріншілікте әр салмақ дәрежесі бойынша жеңіске жеткен спортшылар ел чемпионатына қатысуға жолдама алады. Облыстық чемпионатқа өңір аудандары мен облыс орталығынан 80-нен астам спортшы боз кілемде өнерін көрсетуге жиылып отыр. Олар 7 салмақ дәрежесі бойынша күш сынаспақ. Алғашқы болып 46 келіге дейінгі салмақта шаршалаңда Қызылжар ауданының атынан Тимур Рүстемов пен шалақындық Нұрлыбек Балтабай белдесті. Соңғысының бұл спорт түрімен шұғылданып жүргеніне 4 жылдай болыпты. Нәтижесінде шалақын ауданының намысын қорғаған Нұрлыбек қарсылас балуанды бірінші кезеңде шаңғап тұрды. Қарсыласым мықты болды. Онымен күресу қиын болды. Мен осы жеңісті өз тренерлардың әдістерінің арқасында жеңдім деп ойлаймын. Алдағы мақсатым республикаға жетіп чемпион болу. Ал 57 келідегі балуандардың кездесуі өзгелерінен гөрі тартыстың ұзақтығымен ерекшеленді. Бірі петропавлдық болса, қарсыласы шалақын ауданынан келген. Бұл жолда шалақындық балуанның мысы басым түсіп, ол қала спортшысын айла тәсілді орынды қолданып жеңді. Мен осы жарысқа деп 2 жұма дайындалдым. Осы 2 жұманың ішінде көп техниканы білдім. Осы менің қарсыласым бойы ұзында болды сәл. Қандай приемға кірерін білген жоқпын. Осыны артқа кіріп лақтырдым. Таза атысты. Жалпы соңғы жылдары облыста ұлттық спорт түрлері, оның ішінде қазақ күресімен айналысамын деген балаларға бар жағдай жасалып келеді. Қадыр міне осы біздің Сұлтан Фери Хамзаұлының қолдауымен ұлттық спорт мектебіне міне зал беріліп отыр. Осында біз осы деңгейі жаңа-жаңа көтеріп отыр. Мына ұлттық күрестің көтеру рухына ұлттық спорт түрлері тоғызқұмалақ болсын. Қазақ күресі болсын, асық ату болсын, сонда үлкен-үлкен қолдау жасалып жатыр. Аталмыш турнирде бірінші орынға қол жеткізген палуандар наурыз айында қазақ күресінен Тараз қаласында өтетін ел чемпионатына қатысады. Бақсы Доқас, Владимир Баравков, муниципалдық телеарна.